أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى غصن سمخت ولربوسن بيعم صلى الله عليه وسلم غا صلوات رمسلم адам баласы екі нәрседен тұрады жан менен тәннен тұрады алла тағала бұл жанды да тәнді де адам баласына аманат қылып берді Со алла тағаланың аманат қылып берген жанына қиянат жасаудың шариғатта қалай қарастырылатындығын ол адамдарға ақиретте қандай азап бар осы мәселесінде кішкене тоқталатын боламыз иншалла Алла тағала қасиетті Құран кәрімде Бақара сүресінің 195-ші аятында Бисмиллахи ррахман ррахим Уәлә түлқу би айди күм иләт тәхлөкә Садақаллаху ал Өз өздеріңді қолдарың менен қауіп қатерге салмаңдар дәрсе келесі бір аятта Аллах тағала Бисмиллахи ррахман ррахим Уәлә тәқтулу әңфусәхім Инна Аллаха кәнә бекім рахима Садақаллаху ал өз өздеріңді өлтірмеңдер расында алла тағала сендерге мейірімді деп баяндады сізбенен біз енді осы аяттардан ұғатынымыз алла тағаланың аманат қылып берген жанына қиянат жасаудың ауыр күнә екендігін қиянат жасауға болмайтындығын алла берген жанды тек қана алланың уақыт сағаты келгенде ғана алуы керек екендігін осы аяттардан білеміз енді осы аяттағы айтылған бізге тыйым салған нәрсені біз өз қолымызбен жасайтын болсақ оған қияметте қандай азап бар екендігі турасында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам былай дейді өз өздеріңді өлтірмеңдер өз өздерін өлтірген адамның қиямет күндегі берілетін жазасы турасында пайғамбарымыз таудан құлап өлген адам таудан өз өзін құлап өлтірген адам ертең жаханнам отына құлату арқылы сол жерде мәңгі азапталады деді кім бұл дүниеден у ішіп өлетін болса алла тағала жаһаннам отында оған у ішкізіп мәңгі бақи азаптайды деді кім бұл дүниеден өз өзіне бір темірмен ұру арқылы қол жұмсап өлетін болса ол адам жаһаннам отында өз өзін темірмен ұру арқылы азапталады деді демек сізбенен біз осы аяттан осы хадистен түсінетіндігіміз біз бұл дүниеден өз жанымызға қалай қиянат жасайтын болсақ қияметте дәл солай азапталатындығымыз у ішсек те таудан құласақта, та асылып қалсақ та, бұның азабы қалай біз қиянат қылдық дәл солай азап бар екендігін білеміз адам баласы болмашы бір нәрселерге бола өзінің жанын азапқа салып қиянат жасайды негізінде адам баласының өмірі сынақтан тұрады көпшілік адамдардың өз өзіне қол жұмсауы басына келген бір сынақтарға төзбегендіктен сол сынақтан құтылудың оңай жолы осы деп ойлағандықтан өз өзінің жанына қиянат жасап жатады адам баласының өмірі сынақтан тұратын болғаннан кейін сол сынаққа сабыр етіп қиындықтан сабыр сақтап алланың берген нығметтеріне шүкіршілік құла білген адамға алла тағаланың беретін сыйы мен әжірінің мол екендігін сіз бенен біз есімізден шығармауымыз керек алла тағала қасиетті құран кәрімде талақ сүресінде бисмиллахи рахманир Кім аллаға шынайы тақуалық қылатын болса алла тағала ол адамға қиындықтан шығатын жол көрсетеді деді осы аяттан сіз бенен біз түсінетіндігіміз алла тағаланың бұйырған әм, әмірлеріне шынайы мойынсынып, шынайы тақуалық қылсақ алланың тиған тыйымдарынан шынайы тыылатын болсақ алла тағала сіз бенен біздің бұл дүниенің де ақиреттің де қиындықтан шығатын жол көрсететіндігін баяндап тұр аяттың жалғасында Ва -қо -ху -ла алла тағала ойламаған жерден рызық несібе береді деді сол үшін сіз бенен біз басымызға келген бір болмашы бір сынақтарға бола жанымызды қиюымыздың дұрыс емес екендігін қаперімізден шығармауымыз керек бабаларымыз өздерінің бір өлең жолдарында былай деп айтады адамның күні бар алмаған, бақтайса мал тайса бас құралмаған күніге 90 түрлі көрсең бәле сонда да күдір бе бі, бір алладан деді сізбенен біздің бабаларымыз күніге 90 түрлі бәле басыңа келсе де бір алладан күдір бе бі, бір аллаға жалбарын бір аллаға сыйын бір аллаға сыйынып бір аллаға жалбарынған адамның еш уақытта қор болмайтындығын бабаларымыз осылайша өлең жолдарымен сізбенен бізге түсіндіріп кетті алла тағала баршаларымызды өзінің тура жолынан адастырмасын алла тағаланың аманат қыл, қылып берген жанына қиянат жасамайтын алланың тақуа шынайы құлдарынан болды алла баршамызға нәсіп етсін иншалла